Сәлем алейкум сайылы сәрджілер. UATV эфирінде Қырым тұтар тілінде хаберлер век күннің соңғы хаберлерден сіздің таңдашы етеміз. Қырымда инсан ақларының бозуы яңы санкцияларға себеп олмақ мүмкін. Бұны Украина тышқы ішлер назирі Павло Климкин Виянада баян етті. Австрияның пайтақтында ишғал етілген Қырымда инсан ақларының бозуы мевзусына бағышланған ОБСЕ назирлер кеңешінің топлашы өткерілді. Тешкілятның азасы олған 57 девлетнің векиллерінен берабер мерасимде Қырым тұтар Милли Межлис рейсінің муавинлері Ахтем Чигос ве Илми Умеров да иштирак еттілер. Қырым ақиқатның берген хаберіне көре, кеченде исіля етілген Қырымда Русия құветлері фаалиетчі Фазыл Ибраимовның evinde тинтуф өткеріп, базы весиқаларыны тұтып алған ве өзіні соруға да чақырттырajaqlarını хабер еткенлер. 2014 senesi fevral ayında Rusya Federasyası Қырым işgalini başlatқан еді. Milli ақыларыны тіклемек ғайреті ile құрылтайының 100 yılғына бағышланған тантаналы топлашу Украина Юқары Радасында өткерілді. Қырым татар халқының ең yüksek temsilci органы ilkere 1917 senesi сайланып топлашқан еді. Құрылтай Қырым Халық Жұмхуриетіні илан етті, акимиетіні тәртіпледі ве конституцияны қабыл етті. Бірқач ай соңыра 1918 senesi большевиклер құрылтайны yok edіп, беңлерден Қырым татарларыны қатил еткен еді. Ләкин халқының девлетчілік интылуы ве ватан sevgisi içeksilмеді. Үміт ве қайғы ile Юқары Радада топлашқанлардың янында біздің мұхберлеріміз де бар еді. Тантаналы топлашуға Мутибер Мусафирлер топлаша. Қырым татар милли әрекетінің 80 фаалы ишғал етілген ярымададан келді. Иштиракчилер арасында яқында Рус зинданынан құртырылған Ахтем Чигос да бар. Сейчас на этом этапе Шымды бұл сабақта Пусурлар түзетілмелі. Біздің ярымадамызға Қырымға милли статусу берілмек керек. Шымды бұл пек мұйым. Мен бұнда иминым. Русия кемиеті бұл адымда не қадар қорқаныны мен апсханеде есетейдім. Көбе түбінде салонда бұрчоқ дипломатлар етікче саясет ве жемаат әрбаплары жиылды. Топлашу Украина ве Қырым татар милли машларынан башлана. Спикер украинлерінің ве Қырым татарларының милли урет күрешлеріні бензетіп тәнлештіре. Қырым ішғалінде тарихи бензелішлеріні хатырлата. Туди оккупанты. О заман 100 yıl evvelsi işgancılar Қырым татар құрылтайны залымжа yok etkeniді. Земаневи Қырымда есе Рус işgancıları Қырым татар милли межлисini экстремистик тәшкилат olarak ilan etті ve yasakladı. O zaman ve şimdi Rusya tecavüzcüsü Қырымда Украин ve татар милли birleşuvlerini yasak etti. Yanadan құрылтай ancak 74 yıl sonra 1991 senesi toplaşkan edi. Rusya onu tanımağa hazır edi. Но у них было одно условие. Они просили нас, чтобы... Ama onların şartı бар edi. Olar Қырымның Украинаға teslim etilmesine dair Elidor senesinin fermanı red edilsin dep bizge rica etedi. Ama böyle alışmağa biz razı olmaz edik. Вахыт gösterdi ki, o zaman büyük bir hata yapılgan. 91 році, коли повторно розпадалося 1991 senesi imperiya tekrar dağılganda, artık Sovet sonra ise mustakil olgan Ukraina, Kırım muhtariyetini teklegende hatalar yaptı. Kırım tatar halkının tamır halkı olarak sahip çıkan aklarını hesapqa almadı. Bunun akıbetinde felaket oldu. Sadece ders almak yeterli değil. Hatalarının da doğurması lazım. Hatаны şimdi түзетіп başladılar. 2014 senesi Yuqarı Rada Meclisini tanıdı. Şimdi Kırım muhtariyetinin şekli deniştirildi. Kırımdaki tamır halkının akları gözügüne alınmakta. Kırımda müstakil Ukrayna erkeninde Kırım tatarlarının milli muhtariyeti teşkil etilmesi uğrunda işler başlatıldı. Prezident en yakın zamanda Esas kanun üzerinde çalışan işçi grupasından Ukrayna konstitutsiyasına kırsetilecek hazır ve uygun көрінген denişmelerini bekleyken. Bu ilece muhtariyetinin statusu kabul etilsin deyip, Kırım tatarlarının ve Yarımada'da yaşayan başka halklarının musavi haklarını teminleyecek. Milletvekilleri konstitusiyanın denişmelerini bu sesiya devamında müzakere edecekleri beklenili. Ve Kırım tatarlar o sana toprağında, Ukrayna erkeninde öz taqdarını belgelemek hakkına nail olabilir. Bu da Kırım'ın azad edilmesi için bir adım olacaktır.
Израильның пайтақты оларақ Кудус шерінің танылмасы ве бұ ақта Америка Кошма Штатларының президенті Дональд Трамптың бәянаты насыл ақибетлерге кетірежек. Бірлешкен Милләттер Телекесізлік шурасы бұны музакире етмек үшін жұма күні топлашачақ. Рейтерстің берген хаберіне көре Телекесізлік шурасының невбеттен тыш топлашуы 8 девлет тарафынан тешеббіс етілді. Бүйік Британия, Франкистан, Боливия, Мысыр, Италия, Сенегал, Исвечия ве Уругвай тарафынан. Британия баш назиры Тереза Мэй дейки, о Трамптың қарарының разы дегел ве шерінің статусына дайыр нетиже қарары қабыл етілгеніне қадар Кудусны пайтаxt оларақ танымайжақ. Кеченде Кошма Штатларының президенті Дональд Трамп ресми шекілде Кудусны Израильдің пайтақты оларақ таныды ве Американың элчиханесыны Тель-Авивтен Кудусқа ұштырмаға авале етті. Бұ тешеббүс Иран, Урдун ве Филистин Жұмхуреті тарафынан тенқит етілді. Ал азырда мұсылман мемлекетлерінде Американың дипломатик миссияларына да чоқ қорыма қойылғандыр. Израиль та 1949 сенесі Кудусны өз пайтақты оларақ илан еткен еді ве 1967 сенесі 6 күнлік женг девамында Израиль ордысы шеріні бүтінлей ижғал еткен еді. Дүния топылығы Кудусны пайтақты оларақ қабыл етмей, шерінің статусы Филистин-Израиль музакерелері девамында белгіленмек кереклігінде исрар еті. Филистинелер өз евбетінде Шарқи Кудусны да өз девлетінің пайтақты оларақ илан етмеге істей. Донбасста барыштырыcılar миссиясыны ерлештірмек Америка Кошма Штатлары үшін муимдір. Бұны Штатларының девлет катибы Рекс Тиллерсон Брюксельде НАТО иштешлерінен музакерелер өткерген сон бәян етті. Оның сөзлеріне көре АКШ ве Русияның менфаатлары бұл мәселеде фарқлана. Бұл себептен музакерелер девам еттірілежек. Тиллерсон қайдетті ки, шымды Русия ве Альянс арасындаки мунасебетлер түзележек кебі көрінмей. НАТО-даки иштешлерімізнен кеніш дайреде түрлі сөйлеріні музакере еттік. Ве умуми нәтижеге келдік. Ал азарда Русия елі мунасебетлеріміз түзелмей. Бір диалог олса біле, mesela НАТО Русия шурасының арасыра өткерілген көрішівлерді қайдетем ки арасыра, чүнки біз кене мұнтазам суретті топлашулар кичермек ниетінде дегілміз. Егерде көрішівлері чүн себеплер олса, ве егер более бір диалог файдалы олса, о заман көрішмек мүмкінміз. Чехияның баш назиры вазифесіне миллиардер ве евроскептик Андрей Бабиш сайланылды. Оның фырқасы октябрь айында парламент сайлауларында ғалип шыққан еді. Яңа акимиетіні о кележек авта девамында тізіп башламақ ниетінде. Андрей Бабиш ано арекетінің етекчісідір. Фырқасы хусусан Авропа бірлігінің миграцион сиясетіні сертлештірмеге істей ве қачақларының ерлештірілмесі үшін квота системасына қаршы чыға. Бабиш бірқач ел девамында малия назиры еді. Бергі одемегенінде қабатланып истифа етті. О Чехиядаки рус тарафдары олған фырқаларнен иттифақ құрмай жағыны дефаларжа бәян еткен еді. Парламентке біздің программамызны таздықламаға режа етежеміз. Ве бұндан сон ватандашлық демократик ферқа ве курсан ферқасынен музакерелерімізні башлатырмыз. Оларға программа декларациямызны тақдым етіп, қонышып башлармыз. Бізге қошылмаға ве бірлікте çalışмаға разы олурлармы көрежеміз. Авропадаки илерилеме спорт сahasында Украин мухлислеріні севендірді. Донецклі Шахтар футбол тақымы Чемпионлар лигасының невбеттікі басамағына чықты. Кеченде группадаки сонки ойынны Ингилтерелі Манчестер Сити тақымы ile кечіріп, Украин тақымы 2-1 рақам ile ғалебе қазанды. Харкивде өткерілген ойынның бірінші ярысында бразилиялы легионерлер Бернард ве Исмаили бірер гол аттылар. Анжақ ойынның соңында қошылған даққаларда Кун Агуэра пенальти ноқтасындан бір голны кере ала білді. Шахтар группада 2-ші ерні қазанып, Чемпионлар лигасының 8-1 финалында ойнажақтыр. Сізге де қайырлы еңішлер тілегенен бүгінгі айнымызды екілейміз. Біздеріні дайма UATV каналында тақып ете білесіңіз. Сақпен қалыңыз.